Қазақстанда еттің бағасы Африкадағы елдерден арзан екен. Бұл мәлімдемені мен емес, Бәйтерек холдингінің төрағасы Рустам Қарағойшин айтыпты. Расымен солай ма? Бірге тексеріп көрейік. Біріншіден, мал етінің бағалары әртүрлі болатынын айта кеткен жөн. Мәселен, ұлттық статистика бюросының дерегінше қой етінің бағасы 3870 теңге болса, сиыр еті 4256 теңге тұрады. Екіншіден, Африкада 54 мемлекет бар. Ондағы әр елде баға әртүрлі. Қазақстан мен құрлықтағы бағаны салыстыру қисынсыз, әрі методологиялық тұрғыдан қате. Ал үшіншіден, Африкадағы 54 елдегі мал етінің бағасы туралы ақпарат ашық дерек көздері жеткіліксіз, яғни жоқ деуге де болады. Сол себепті ақпарат дәлелдеу мүмкін емес. Бюроның дерегінше жыл басынан бері ет бағалары бір қалыпты, яғни өспеді десе де болады. Ал 5 жылдықты қарайтын болсақ, 2020 жылы тауық етінің бағасы 815 теңгеден 2025 жылы 1551 теңгеге дейін өссе, сиыр еті 1890 теңгеден 3245 теңгеге дейін өскен. Ал Африкада еттің бағасы қалай? Сиыр етінің бағасына келетін болсақ, Египетте шамамен 4336 теңге, Мавританияда 2741 теңге, Гвинеяда 2790, Орталық Африка Республикасында 4372, Алжирде 6752 теңге болса, Тогода небәрі 2098 теңге болады екен. Байқағанымыздай, ашық дерек көздерде Африкадағы барлық ет түрлері туралы деректер жеткіліксіз. Оның үстіне бағалары да әртүрлі. Ал сіз бұл туралы не ойлайсыз?